Мен осы 72 жыл өмірімде бірінші рет Сарайшыққа келіп қалдым. Мына жаңадан музей ашылғаннан кейін бүкіл осы Сарайшықтың тарихын енді кітаптар алдында оқып, былай естігендеріміз бар. Бірақ көзім көріп, мына экспонаттардың бәрін көргенде үлкен әсер алдым. Биылғы жылы жолымыз түсіп, мынау Махамбеттің 220 жылдығына байланысты өтіп жатқан республикалық театрлар фестиваліне арнайы қонақ болып келгенмін. Соның ауқымында осы бүкіл Атырау облысындағы киелі жерлерді аралап, тарихи мекендерді көріп, мынау бұрынғы бабаларымыздың жасаған қолөнер бұйымдарын көріп, олардың салған қалаларының макеттерін көріп, үлкен әсер алып отырмын. Мен мысалға бірінші рет мынандай қазақ тарихындағы, біздің ел тарихымыздағы мынау әр мемлекеттің туын мына алдымызда, оның ерекшеліктерін бірінші рет көзбен көріп, көңілге түйіп отырмын. Үлкен рахмет мына музей қызметкерлеріне, барлығын тиянақты түрде жақсылап түсіндірді. Естіген бұрынғы білетін білімімізді түсініп, білім қосып қайттық деп ойлаймын. Рахмет үлкен.